Жыл басынан бері Алматы қаласының бюджетіне мүлік салығынан 4,8 миллиард теңге түскен. Жыл соңына дейін жоспарланған түсім көлемі қандай? Салық төлемеген азаматтарға қандай шара қолданылады? Бұл жөнінде студиямызға келген қонақтан сұрап білсек, Алматы қаласы Бостандық ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының бөлім басшысы Әсет Есенжігітов. Әсет мырза, қош келдіңіз. Жалпы Алматы қаласы бойынша қанша азамат үй салығын төледі, қанша азамат төлемеді, жалпы төлем мерзімі қай уақытқа дейін белгіленген? Алматы қаласы бойынша бүгінгі күнде бізде 493 мың адамға салық есептелген болатын. Олардың жалпы сомасы 5,4 миллиард теңгені құрайды. 617 мың салық салу объектісі бар. Оның ішінде жаңағы кәдімгі пәтерлер, жеке тұрғын үй, жер учаскелері соның барлығы бойынша бізге жоспар бойынша биылғы жылға 5,4 миллиард бекітілген. Соның бүгінгі күнге 4,8 миллиарды орындалып, яғни жоспардан 89% өндіріліп алынды. Бүгінгі күнге салық төлемеген әлі 34 мыңнан астам жеке тұлға бар. Сол жеке тұлғалар бойынша хабарландыру ретінде айта кетсек, төлеу мерзімі бізде 1 қазанда аяқталады. Сол 1 қазанға дейін кешіктірмей, осы барлық Алматы тұрғындарының назарына саламыз. Салық сомаларын белгіленген тәртіппен төлеу қажет. Салық төлемеген азаматтарға қандай шара қолданылады? Енді уақытылы төлемеген азаматтарға бізде мәжбүрлі өндіру шаралары қарастырылған. Салық кодексінің 128 бабында белгіленген тәртіппен ең алдымен ол азаматтарға хабарлама жібереді. Ол жаңағы қағаз жүзінде, SMS күйінде де баруы мүмкін. Сол хабарлама алған уақыттан бастап салық төлеушіде 30 күн уақыт болады. 30 жұмыс күні дегеніміз, ол яғни 1,5 айдың көлемінде уақыт беріледі. Егер сол аралықтан да жеке тұлға міндетін орындамаған жағдайда, ары қарай уже жаңағы сот орындаушылар палатасына жіберіледі. Сот орындаушылардың көмегімен мәжбүрлі өндіру шаралары басылады. Ол жаңағы банктік есеп шоттарынан алынады. Егер бір жерде заңды түрде жұмыс істейтін болса, жұмыс орнына сот орындаушының қаулысы жіберіледі. Яғни сол жерден табыс көзінен салынып отырады. Одан бөлек, оның жаңағындай шарттары өте көп. Белгілі бір суммадан салық сомасы көп болған жағдайда уже шет мемлекеттерге шығуға тыйым салынады. Осындай шектеулер қолданылады. Ал енді салықты төлеуге міндет азаматтар бар, салықты төлеуден босатылғандар да бар, білуімізше. Қандай азаматтар салықты төлеуден босатылған? Осы кодекстің 526 бабында көрсетілген кейбір санаттағы жеке тұлғалар салық төлеу кезіндегі жеңілдіктері бар. Оларға біріншіден соғыс ардагерлер және оған теңестірілген тұлғалар бар, және мүгедектігі бар тұлғалар бар. Көп балалы аналар, оның ішінде алтын алқа, күміс алқа деген жаңағындай төс белгісі бар тұлғаларда салық жеңілдігі бар дегеніміз, оларды түгелімен босатпайды. Ол әрбір салық төлеушінің меншік иесіндегі мүліктің бағалау құны, яғни кадастрлық құнына байланысты босатылады. Мәселен, мүгедектігі бар тұлғаларға 1,5 айлық есептік көрсеткіш шеңберінде жеңілдік қолданылады. Яғни алтындағы пәтердің кадастрлық құны осы 3 миллион 700-ден аспаса, значит, ол кісі салық төлеуден босатылады. Сондай жеңілдіктер қарастырылған. Олмен қоса жалғыз басты зейнеткерлер деген категория бар. Сол категорияларға яғни сол сияқты 1 айлық есептік көрсеткіш шеңберінде жеңілдік қарастырылған. Жақсы, түсінікті. Ал енді осы үй салығы, жер салығы, жалпы мүлік салығына төлемдерді азаматтар қай жерден біле алады, қай жерден көруге болады? Бүгінгі таңда оны есептелген салық сомасы туралы хабарлаудың бірнеше тәсілдері бар. Біріншіден осы заманның дамуына байланысты бүгінгі күнге біздің азаматтардың көбі электрондық мобильді қосымшалар арқылы біле алса болады. Оның біріншісі жаңағы салық азамат деген осы кірістер комитетінің
жаңағы мобильдік қосымшасы бар. Сол арқылы білсе болады. Одан бөлек екінші деңгейлегі банктердің мобильдік қосымшалары бар. Сол банктік приложение арқылы қанша сома есептелгені, оны қай уақытқа дейін төлеу керектігінің бәрі қарастырылған. Одан бөлек пәтер иелеріне жаңағындай коммуналдық қызметтердің ақысын төлеу үшін берілетін квитанцияға, алтекаға соған да қосылады. Сол арқылы да біз шілде айынан банк бастап қосымшаларына кіріп қараса болады, иә? Сонымен де төлеуге болады. Түсінікті. Ақпарыңызға рахмет. Азаматтарымыз салықты уақытылы төлейді деп сенеміз.